Алматыға алғашқы қар жауды. Таңғы сағат 6-дан бастап таулы және тау бөктеріндегі аудандарға 3 сантиметр қар түскен. Түнде ауа температурасы 0 градусты көрсеткенмен қазір плюс 3-ке көтеріліп қар еріп жатыр. Дегенмен қалада 285 арнай техника, оның ішінде 97 құм шашқыш және 164 жол жұмысшысының түнгі кезекшілігі ұйымдастырылды. Қала билігі көлік жүргізушілер мен жаяу жүргіншілерге жолда абай болуды ескертеді. Әдетте Алматыға қар қарашада жауатын, бірақ бұл ауа райы құбылмалы, мегаполис үшін қалыпты жағдай. Елена ерте, урожай жинап үлгерген жоқпыз ғой. Огородта әлі лазымыз бар, баклажан әлі гүлдеп тұр, жандомыз бар. Жинап үлгермей қалдық енді. Білмеймін, сіз тұрасыз, мен білмеймін енді. Алғаш қарымыз бен. Рахмет. Жаурадыңыз ба? Иә, жаурадым. Күтпедім, бірақ айтып жатқан жаңалықтардан қар болатынын, иә. Жазда қатты ыстық болды ғой, содан қар да ерте кетті деп ойлаймын. Басқа жылдардан бұрын ертерек түсті кішкене. Қыс енді өзіме ұнайтын мезгіл.